Внимание! Говорит Москва! Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. 1941 жылдың 22 маусымы. Таңғы сағат 4. Бейбіт заманда өмір сүріп жатқан ұйқыдағы елді Юрий Левитанның соғыс басталғаны жайлы дабылды радио хабарламасы оятты. Кенет құлақ тұндырған жарылыс пен қып-қызыл от аспанды қақ айырғандай болды. Жер дірілдеп, әуе жаңғырып, қала отқа орана бастады. Ал тұрғындардың көпшілігі киініп те қаруын алып та үлгермеген. Міне, соғыс осылай басталды. Дәл осы күні фашистік Германия Сақадай сай әскермен кеңес өкіметінің жеріне басып кірді. Аса дайындықпен баса көктеп енген неміс әскерінің қаһарына бірінші болып Брест қаласы ілікті. Қаладағы жауынгерлердің жанкешті қарсылығы Белоруссияның бір шетіндегі елеусіз қаланы тарихи қалаға айналдырды. Ресми мәліметтер бойынша Орта Азия елдерінен соғысқа 3 миллион жауынгер қатысса, оның 1 миллион 366 мыңы қазақстандық. Ал соғысқа аттанған қазақстандық жауынгердің әрбір екіншісі майдан даласында қаза болған. Брест қаласына бірінші бомбалап келген кезде бір тоннаға дейінгі жарылыспен сол жерде бомбалар атқылап бастаған. Брест қаласын қорғау үшін бүкіл Қазақстаннан, бүкіл дүние жүзінен қатысқан жауынгерлер өздерінің жанын сол жерде аямай жан тапсырып жатқаны қаншама болды. Алғашқы қанды шайқасқа оңтүстіктен 51 кеңес одағы батыр қатысқан. Соның 18-нің құжаттары мен медальдары қаламыздағы ерлік мұражайында сақтаулы тұр. Олардың қатарында Шымкенттен аттанған Қасым Жәрменов, Николай Свинарчук, Алексей Леонтьев сынды сарбаздардың суреттері мен жазбалары жеткен. Ал батырлар картасы мемориал кешенінің гранит тақтайының астында 87 солдаттың сүйегі жатыр. Оның 32-ге жуығы сол жылдары жараланып, Шымкенттегі госпитальде көз жұмған өзге де одақтас республикаларының тумалары. Екеуі кеңес одағының батыры. Шайқаста ерлікпен қаза тауып, сүйегі осында жерленген Ибраим Ембердиевтің туыстары бүгінге дейін батыр бауырын ұмытқан емес. Жиі кеп тұрамыз осы жерге. Әзір жақсылап мрамырлап барлығын таза қылып істегеніне өте қуанып тұрмыз. Оңтүстік Қазақстан облысында бүгінде соғыстан аман қалған 332 көзі тірі ардагер бар. Солардың бірі Қаратай Төлебеков, орыс жылдары кеңес армиясы қатарында қызмет еткен. Екінші Прибалтика майданында 240-шы полктың 482-ші жеке батальоны құрамында ұрыстарға қатысқан ардагер майдандастарды естен шығару мүмкін емес дейді. Қазақтың ең жас жігіті Талғатбек Елеусізов 18 жасында Днепрді болғанда соны бірінші өтіп, ар жағында жау ұстап тұрып, Советтер одағының батыры атағын алды. Ұлы Отан соғысының алғашқы сәттеріндегі қанды кезеңді дәл суреттеу қазіргі таңда аса қиын. Соғыс аяқталғаннан кейін қаланы қорғаған батырлардың ерлігі толық бағаланбай, көп жауынгерлердің көзсіз қаһармандығы ескерусіз қалды. Дана Тұрғонова, Константин Есупов, Талғат Абдунабиев, Дыршат Адашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.